Я утрус. Кине жумушларды қолдау керек. Олар жумус жасап жатқанда налоги платят. Когда они оказываются в сложной ситуации, нужно их поддерживать. Не исполняем. Кине жумус қазір табу қиын негіз. Жұмыс адамдары қазір көп жүреді ғой. Көп жастар тоже жұмыссыз жүр, оқу орнын бітіреді, бірақ не жоқ енді. Жұмыс табу өте қиын, сол жағынан. Қолдайсыз? Иә. Қолдаймын. Енді қазір енді уже қымбатшылық та, бәрі қымбатсып жатыр, баға көтеріліп жатыр. Ол кісілерден де әлеуметтік жаңағы қысымшылық көрмеу үшін енді қолдау керек қой, көрсету керек осындай кезде. Қолдаймын. Неліктен? Ау? Неліктен? Енді бәрін жағдай бірдей болу керек қой, төменгі болмайды ғой, төменгі баға. Иә, қолдаймын. Неліктен? Мүмкін бір мотивация болар басқа адамдарға, жұмыссыз адамдар. Көбейтуге де болатын шығар, иә. Неліктен? Өйткені кейбіреуінің мүмкіндігі жоқ болуы мүмкін жұмыс істеуге, сондықтан дұрыста болуы мүмкін. Қолдаймын әрине, халықты бәрі бірінші орын халық болу керек. Иә, қолдаймын. Жақсы ғой, халыққа қолжетімді заттарға жетеді. Дұрыс қой, енді неге өзіміз бала шағамыз асырау үшін екі жұмыс істейміз, сол үшін енді ойлаймын. Жәрдем берсе қалай қолдамаймыз? Қолдаймын. Өскені дұрыс па? Өйткені ол көмек қой, көмек көбейсе ол жақсы адамдарға. Мен дұрыс қабылдадым, өйткені студенттер бар, болмаса мысалға істейді ғой жұмыс, соларға да көмек болар еді да, семейныйларға да. Кез келген адам өзін тем более по профессии таба алмайды ғой. Мысалы менің көп таныстарым именно по профессии таба алмайды, тіпті ол мұғалім болсын, жай адамдар болсын. Сондықтан ондай жәрдемақы өте көмек деп ойлаймын жұмыссыз болып отырған уақытында. Екі жақты, бір жағы қанағатты, бір жағы қанағатсыздық. Өйткені жұмыссыздар қазір ақша беретін болса, олар семейді алмай қарайды. Яғни бейтарап пікір дейсіз. Иә, иә. Жақсы қабылдаймын, нейтральны. Мен енді осы жаңалықты көтерген дұрыс деп ойлаймын, бірақ енді олар өздері әрекет жасап жұмыс істемесе, оған былай тегіннен тегін ақша беріп жіберудің де керегі жоқ шығар деп ойлаймын. Негізінде жақсы қабылдадым иә, бір жағынан жақсы болды. Жақсы, жақсы, ол дұрыс деп ойлаймын. Әрдайым да былай енді қамқорлық адамға деген, мысалы қарапайым адамға деген, ол енді жақсы қабылданады ғой. Жақсы қабылдадым. Керек нәрсе ғой жалпы көпбалалы отбасыларға, толық жетілмеген отбасыларына керек нәрсе. Яғни жаңалық жақсы қабылдадыңыз. Иә, жәрдемақылардың бағаларын көтеруге мен қолдаймын оны. Инфляция жетіспей жатыр, көп білесіздер, қазір қиыншылық көріп отыр көп адам. Жақсы қабылдадыңыз ғой жалпы? Иә, жалпы жақсы қабылдадым. Әрине, жаңа жұмыс табу үшін уақыт керек. Сол уақытта хотя бы минимальную какую-то поддержку получать, там на еду, зарплату и так далее. Конечно, она не в таком объеме, там, чтобы покрывать все потребности, даже базовые. Ай, көмекті спидал. Көмекті спидал. Менде онда ақша келіп жатқасын кім істейді, жұмыс істегісі келмейді ешкімге. Үлкен қалаларда не ғой, аз ғой өте. Сондықтан мен ойлаймын, ол кішкене болсын мотивация и көмек. Мүмкін біреулерге мотивация болар жұмыс табуға, одан больше іздеуге мысалға. Сөйтіп ойлаймын. Мүмкін иә, мотивация болуы мүмкін ғой жұмыс істеуге. Яғни жұмыс табуға көмек беруі мүмкін. Болуы мүмкін иә. Жұмыссыздар енді үкіметтің берген тегін ақшасын алып жеп жата бергендер не деп, мен оны білмеймін ғой. Енді әркім адам ойы әртүрлі, бірақ адамға байланысты ғой, өзінің санасына, өзінің әрекетіне, ары қарай қалай тіршілік етуіне байланысты деп ойлаймын. Көмектесетінін ойлаймын сол. Негізі өйткені оларда доктор бар ғой, сол кредиттер бар не кейбір адамдарда, соның бәрін жабып кейін аяққа тұрып жұмысқа тұра алады. Мүмкін ол кісі жәрдемақы алып отыра беру де мүмкін үйінде. Енді ол адамның өзінің санасына байланысты да, ол жердегі адамның. Ол мысалы үкіметтің орнында отырып жәрдемақы алып отыра беремін деген адамда ол мүмкін, немесе өзі ұмтылып жұмыс іздеп өзім жұмыс жасайын деген адамда ол мүмкін.